Алматы облысындағы Қабанбай көктұма, Қабанбай лепсі бағытындағы 5 көпірдің құрылысы 2019 жылы басталғанымен әлі күнге дейін аяқталмаған. Жолаушылар мен жүргізушілер уақытша салынған өткелмен өтуге мәжбүр болып отыр. Әсіресе қыста, көктем мен күздің жауын-шашынды күндері көлік қатынасы қиындап, қауіп артады дейді тұрғындар. Тақырыпты тілші тарқатады. Теректі ауылындағы ескі көпір бұзылғанмен жаңасының бетон тіреуіші ғана тұрғызылған. Өткелдің осындай күйде тұрғанына бірнеше жыл болды дейді жүргізушілер. Екіне үш жыл болды осылай тұрғанына. Бұл жер қауіпті участок деп айтсам болады. Өйткені сайға түсіп қайта көтеріліміз. Сапақ елді мекенде көпір құрылысы 2019 жылы басталып, 2021 жылы аяқталуы керек еді. Бірақ ол да салынып бітпеген. Сондықтан жүргізушілер қиыршық тас төсірген айналма жолды пайдаланып келеді. Өз басым келе жатып, түшіп кете жаздадым. Ол кезде адеп жасап жатқанда знак не жоқ болған, түшіп кете жаздадым. Енді жаңа осыны өкімет пе, әкімшілік пе қолға алып жазса, сол абзал болар еді. Қазір мына көлік жүріп жатқан мына шаң тозан көктемде айран не болып кететін жүрген кішкене проблема. Қабанбай лепсі Қабанбай көктұма тас жолындағы 5 көпірді салуға 1 миллиард 200 мың теңге қарастырылған. Сәуір айының соңы болса да аталған нысандарда құрылыс жұмыстары басталған жоқ. Біз мердігер мекемесіне сонымен қатар техникалық үзілісті қадағалаушы авторлық қадағалаушылары хаттарын жолдағанбыз. Осы мамыр айында құрылыс жөндеу жұмыстары міндетті түрде жүргізілетін болады. Жыл соңында да аяқтау жоспарланып отыр бізде. Жауаптылардың жоспарына қос өңірді байланыстыратын автомагистральдің құрылысы да енгізіліп отыр. Келесі жыл Үшарал Достық бағытынан Жалаңышкөл станциясына дейінгі 10 шақырым жолдың Алматы облысына қарасты аумағына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу көзделген. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.